кеттік. Ана Мөлдір апай ма? Қызылмен бітірді. Расымен сұрап. Бүгін біз 49 мектебінде осы ардагерлерге арнап, Ауған соғысына келген адамдарға өте жақсы концерт өткіздік. Бұл концертте біз ол ардагерлердің сол соғыс кезіндегі жай күйлерін түсіндік, сондай жақсы оқиғаларды, танымдық оқиғаларды олар бізге айтып берді. Өте жақсы өтті. Шынын айтсам, маған қатты ұнады. Олардың қалай жеткізгені, қалай айтқаны, сол кезде не болғаны, бәрі менің өте жүрегіме жетті деп айтсам болады. Ардагерлер енді ол біздің жаңағыдай тірегіміз ғой. Біз олардан әрқашанда олардың жолымен жүріп, олардан дәріс алып, сабақ алудан біз әрқашан жалықпаймыз. Олардың сондай бір тіл қабілеті, тіл байлығы өте маған қатты ұнады. Мен әрқашанда олардан үлгі аламын. Олардың жолын берсін, жасын берсін. Жер үсті. Біз сәнді киімге кимегенбіз, шалбар мен бөрік.